Ал құрметті қазақстандықтар, біз КВТУ-дың алдында не үшін тұрғанын айтайын. 17-ші 42 күні сентябрьде Гакку дауысы болады. Тура осы Астана алаңында сіздермен бірге кездескенше, ал біз бүгінгі күнделіктерді қанаймен бірге бастаймыз. Хорош, хорош, детка. Ал, достар, бүгінгі шығарылымда біз күштігірім қазақша карпул жасауға бел будық. Ал, алдынала, қанай, сенде қандай жаңалықтар бар? Негізі естіп бел жатырмын бағанадан бері. Жаңалықтар өте көп. Осы жақында шығады, сіздерді қуантады. Күштігірім айтып жүрсен? Күштігірім жаңалық бұйырса байғашам. Күштігірім жаңалық ойнайтам. Бұйырса Антигуанның бұрынғы солисті, солисті өйтіме? Yeah, солист Эйзимен жазған трегім шығады, Аргониямен жазған трегім шығады. Құдай қаласа, соған кірісіп жатырмыз. Мана өзіңде тірілей көріп отырсың, шаруаны шешіп жатқан. Енді қолы страшно болсын мен садам. Үш менеджерім бар ма, қанша менеджерім бар? Соның өзінде де маған зор телефоннан я қолы босамайды вообще. Ойбай. Мазаламаңдаршы. Қаша көткен мына бала деп па? Вообще, ну, бүгін осыны енді алып шығып, Алматыға келіп қапты. Кішкене қала көрсетіп, осындай машинамен кәсетіп, қала көрсетіп, демалдырып, қасқа бала өмірді көрсетіп. Қазір тамақ жеуге апарып, оның алдынша мынаны жейтір ма енді? Дады? Снэч деген. Снэч, всегда говори как. Ол енді не обязательно оған, төлеген жоқ, я снэч жеш просто. Этот, қашан шығады енді ол трактор? А, ол трек бұйырса, пока датасы қойылған жоқ. Демосы бар. Минус дұрыс жасатып жатырмыз, жалпы дауыс жазылып қойды. Екінші жерде дауыс жазбай шығармыз деп ойлаймын. Бұл күшті ол жазылып тұрады. Енді минусты бітіру керек и уақытын қою керек. Кішкене тыңдата аласың ба? Нет. Неге? Болмайды. Арнайы дәл қазір 5 секунд осы күнделіктердің көрермендеріне. Жақсы. Әзі ренжіме бірақ. Жақсы деймін. Я не думаю, что так легко тебя будет уговаривать. Айып етпеңдер. Әзі ренжіме деп. Как и договаривались, без секунд. Иди. Сүйе берем, сүйе берем. Болды. Күшті кен. Вообще қалай ой келді, олмен бірге фит жазу, дуэт жазу. Фит жазу деген енді. Өте етпей қойын, негізі бұл әнді мен Түкен дейтін бауырым бар. Біздің студияда қазір жұмыс жасап жатқан жігіт, досым бауырым. Дой бір нәрсе бүлдірейік деді. Бүлдірейін жазайық деген сөз ғой. Күшті қой басын осы таңғайық деп жазық. Енді кіммен айтамыз дейтін сұрақ келді. Біреу маған дела көр деді, біреу тағы басқа біреу деді. Осы мен айттым, мынау заказдардан келген кезде, в общем, Алматыға келдім заказбен. Сол кезде Эйзи отырады, Эйзи отырады екен. Сосын Эйзиге предлагать етеміз, давай осы келе ме саған сеніңе деп. Сол жерде отырып текстін жазып, ұйықтап жатқан Түкенді оятып, даусын түсіріп тұр. Маған болды болсын. Рахмет. Клип түсіресіңдер, мод видео түсіресіңдер, иә? Иә, құдай қаласа мод видеомен құтыламыз ба деп отырмыз. Мына енді әдемі креативно енді режиссерлер, операторлар табу керек. Келесі жылы машина аламын просто. Ал енді карпулға көшейік, иә? Тамақ жеп алайын. Жеп жеп асықпай. Все, біз дайынбыз. Қанайдың хит болған әні, енді бұның енді бәрі өлеңдері хит қой енді қайтып. Ол біздің бастай берейікші. Мен құртам бүкіл әнді қазір. Құрта бер.
Келесі әннің күшті бір историясын айтып кетсем бе деп отырмын. Шапалақпын тартып жүрмесең. Неге? Құсап берсең деген ғой. Мен айтам, негізі сол ұлану шықпас бұрын менде қатты депрессия болып жүрген. Мына дүние мәселесінде мына личный мына болады ғой, махаббат чук-чук сол кезде депрессия болып жүрген. Сол әнді қоштасу деген сияқты прошлый нәрсемен қоштасу деп шығарғанмын. Ну, болды уже, депрессияңда болған шарсың, қанай, давай, жер жүректен шығар деген сияқты. Давайте. Депрессияда болмаңдар, всегда позитивте болыңдар. Кеттік. Сонда бывшая арнаған өлең ба? Нет, бывшая емес, общий ғой. Общий бывший лайыр ба? Никайлы қызға айын арнамап. Өтірік айтпаш, болашақ әйеліне арнадың ғой? Енді ол дейтін, енді кетіп жатыр ғой. Қызға арнаған? Иә. Құлақтан тебе салады. Ачога Куда осында фит айту планда жоқ па? Жаңа бір шығып жатқан әнді қосып? Жалпы жоқ, бірақ негізі жақсы идея айтып жібердің сен. Можна ұлдануды алып тастап, новый фит жазатын нәрседен жасауға болады екен. Сондықтан пока емес Андреймен сен хабарласып, вдруг ұлдануды алып тастап жатсаңдар, қазір соны айтып қалайық. Давай, давай. Дайынсың ба? Дайынмын. Точно дайынсың. Өте жақсы дайынмын. Все тогда. Кеттік. Осы ма? Мхм. Билет есің? Да? Давай, давай. Сені ұмыта алмай, жүрегімде уайым қайтадан, түнімен ойлап улану. Олай болмай, келемін оңмен соңмен, бір ерекше әлемім олай, айтуға алмай. Жүрегімді сенің дағыңмен ауырып алып ап, емін таппай жүріп мені емдеп жазып ап. Бұлай болмай, шыншыл болай, өзіме сеніп тұрып алам саған қарамай. Айтуға болмай, жүрегімді сенің дағыңмен ауырып.
строчканы жаттап алсам болады ғой. Сонымен, құрметті достар. Сонымен, осымен біздің карпулымыз бітті. Карл пул деп атайды. Карлдың пуы, да? Карлдың, мен Карл. Жоқ, қазақша, не карпул қалсыншы, қазақша Карлдың пуы деп. Асына Карлдың пуы. Карл пул бітті. Осы енді қанайдың остановкасы. Сен өзің жаттарыңды алып, саған рахмет, менен бірге күніңді өткізген үшін. Көріскенше, пока. Біз ары қарай кеттік енді. Давай. Бүш түйім жоқ па таксиге? Сосын Каспиға жіберем. А, давай, давай. Біз сен жеткіз салдық қой? Жеткіз салдық қой? Прикол ба? Тоже бітіп қалса да болады. Сол, и так сөйтіп бітірдік. Болды, болды, кеттік.